Қазақстандықтар енді ақышқа тікелей рейспен ұшалады. Мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасының үкіметі мен ақыш үкіметі арасындағы әуе қатынасы туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасы мақұлданды. Заң жобасын таныстырған Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің айтуынша, екі ел арасындағы келісімге 2019 жылы қол қойылған. Ондағы басты мақсат әуе қатынасын ашу үшін құқықтық база құру. Бұл ел тарихындағы алғашқы ашық аспан режиміндегі келісім. Яғни, кез келген қазақстандық әуе компаниясы үшінші елдерге жолаушыларды жеткізу және әкелу құқығымен Қазақстанның кез келген қаласынан Америка Құрама Штаттарының кез келген қаласына рейстер бойынша шексіз санмен жолаушылар тасымалын, сондай-ақ Америка Құрама Штаттарының пункттері мен Америка Құрама Штаттарының тыс кез келген пункттер арасында жүк тасымалды орындай алады. 2019 жылғы статистика бойынша Америка Құрама Штаттарына сапар шеккен ел азаматтарының саны шамамен 164 мыңды құрайды екен. Бұл шешім қажеттілікке байланысты туындады деген министр әуе рейстеріне шектеу қойылмайтынын жеткізді. Сондай-ақ бұл заң Қазақстанға қосымша бюджеттік шығындар мен міндеттемелер алып келмейді екен. Бүгінде Америкаға Қазақстаннан жету оңай емес. Атлант мұхиты арқылы Еуропаға жетіп, сосын діттеген жерге жетуге болады. Ал жаңа рейстерді Air Astana мен SkyTeam сияқты екі әуе компаниясы ашуға құлшынып отыр. Еш жерге тоқтамай бірден Америкаға жолаушылар жеткізеді. Сол үшін де өз ақшасына алыс магистральды ұшақтар сатып алмақ. Бірақ әуе компаниялары әуе қауіпсіздігі сертификатын алуға тиіс. Ал бұл өте ұзақ процесс деген жауаптылар оған бірнеше жыл керек екенін атап өтті. Нақты екі ел арасындағы тікелей әуе рейсі 2025 жылы ашылады деп жоспарланып отыр.